Ал Қарағандының Ақтау кентінде екі бірдей қайғылы жағдай болды. Осыдан үш апта бұрын бұл жақтың 21 жастағы тұрғынын көлік қағып азамат оқиға орнында мерт болған. Ал тура екі аптадан кейін марқұмның жан тапсырғанына көне алмаған жары өзіне қол жұмсаған еді. Енді екі жақыннан айырылып қара жамылған Станиславскийлар отбасы апат орнынан ізін суытқан жүргізуші жазасыз қала ма деп қорқады. Қайғы жұтқан Галина Станиславская жалғыз олының өмірден кеткеніне әлі де сенбейді. Маусымның 22-сі күні қалындығына кеткен Денис сол беті үйіне оралмаған. Түнімен көзілмей 21 жастағы олын іздеген ана суық хабарды тек ертеңіне ғана естіген. Жол көлігі оқиғасы Ақтау кентінің ескі және жаңа жол тораптарында болыпты. Марқұмның анасына хабарлағандай жеңіл көлікті мас күйінде басқарған жүргізуші жаяу жүргінші жолындағы жігітті соғып оқиға орнынан із суытқан. Бірақ сәлден соң полиция қызметкерлерінің қолына түскен күдікті ауыл тұрғыны өз кінәсін мойындап оқиға орнынан қорыққаннан қашып кеткенін айтқан. Сказал, что растерялся. Менің ұлым ашық түсті киімде болған. Айнала қараңғы болса да 50-60 шақырым жолдан жаяу адамды байқауға болады ғой. Сілкініп жарақат алып бір жері сынса түсінерем. Бірақ мұндай жылдамдықпен адамның өмірін қиюға болмайды ғой. Жан жарының жоғына шыдамаған сүйіктісі де араға екі апта салып өз-өзіне қол салады. Алайда екінші қаралы хабарды Галина Станиславская тек жақында ғана естіпті. Ал істі анықтауға кіріскен тәртіп сақшылары болса, бір адам өліміне себепкер болған жүргізушіні темір тордан ақшалай кепілмен босатыпты. Қазіргі уақытта бұл қылмыстық іс бойынша бірқатар сараптама жұмыстары жүргізілуде. Әзірше нәтижелерді күтудеміз. Алдағы уақыттарда соған қарап аталмыш іс қарастыратын болармыз. Әділдікті іздеп шағымданбаған жері қалмаған әйелістің соңына дейін баруға ниеттеніп отыр. Ұлымның өліміне себепші адам қайтсе де тиісті жазасын алу керек, дейді ол. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, информбюро, Қарағанды облысынан.